Екі күннен соң жаңа сенат депутаттарының есімі белгілі болады. 14 қаңтарда өтетін сайлауда 20 мандатқа 55 үміткер таласқалы отыр. Олардың ішінде қазір сенатта отырған 4 депутат бар. Орталық сайлау комиссиясының мәліметінде ең көп үміткер Алматы қаласында тіркелген. Ол жерде сенатор атану үшін 4 кандидат бақ сынағалы отыр. Айта кетерлігі, сенат сайлауында дауыс берушілер мәслихат депутаттары. Сайлауда өз аймағы бойынша көп дауыс жинаған 20 жаңа сенатор 6 жылдық мерзімі аяқталған депутаттардың орнын баспақ. Яғни жоғарғы палатаның жартысына жуығы жаңарады деген сөз. Сайлау туралы конституциялық заңның 27-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес, сайлау алдындағы үгітті жүргізу сайлау болатын күннің алдындағы күні, яғни 13-ші қаңтарда жергілікті уақыт бойынша 00 сағатта аяқталады. Сонымен ертең тыныштық күні.